Астанада тарихи кітап жарыққа шықты. Жинақта қазақ халқының тарихы мен этнографиясын мұқият зерттеп, тың деректер тапқан авторлардың еңбектері жарияланған. Жаңа кітап 6 бөлімнен тұрады. Авторлар бұл кітапты құрастыруға 5 жыл кеткенін айтады. Тарихи жинақтың әр бөлімінен оқырман құнды дүниелер табалады. Ішінде 5-6 ғасырға тән тарихи мәліметтер бар. Ғылыми тілді бұзбай көпшілікке көркем тілмен жазылған жинақта алаш арыстары мен олардың еңбектері саяси репрессияда қамтылыпты. Тарихтан өзге салт-дәстүр мен ұлттық болмыс туралы мақалалар да жазылған. Әзірге 1000 данамен жарық көрген кітап қазақ және орыс тілдерінде құрастырылған.